Мына дүниеге адам келет. Осы дүниеге келгенде көп адамдар ояу жүрмейді ғой. Сондықтан мына айтылған төрт түрлі күнәсінің кешіретін жолдарын көрмей өтіп кететіндер бар. Күнә жасайды, тәубесіне келмейді. Күнә жасайды, Алладан кешірімін сұрамайды. Күнә жасайды, бірақ Алла үшін деп қайырлы амал жасамайды. Қайырлы амал дұрыс жасалыну үшін оның екі шарты бар, бауырлар. Біріншісі, бұл Алланың ризалығы үшін болу керек. Яғни, сіз бір жақсылық жасасаңыз, сол жақсылықтан тіпті рахмет деген сөзді де күтпеуіңіз керек. Түсінесіз ба? Яғни, біреуге жақсылық жасадыңыз ба? Енді ол адамнан тіпті рахмет деген бір ауыз сөз де күтпеуіңіз керек. Екіншіден, сол жасаған амалыңыз шариғаттың аясында болу керек. Алланың рұқсат еткен амалдарынан. Яғни, бір адамға жақсылық жасаймын деп, екінші адамды өлтіру емес. Немесе, біреуге жақсылық жасаймын деп, біреудің үйін тонап кету емес. Біреуге жақсылық жасаймын деп, доңыз сою емес. Адал Алланың рұқсат еткен амалдарын орындау болады. Осы төрт амал көп адамға нәсіп етпейді екен. Көп адам осы өмірде бұл істерді көрмей, байқамай өтіп кете береді. Басына қайғы келеді. Бірақ бұл қайғыны Алла Тағаладан келді, мен сабыр етейін демейді. Бір қайғы келсе бірден налып жылайды, Алла Құдай, мен саған не жаздым? Ойлаңызшы, сонда өмір бақи рахат пенен май шелпектің арасында жүруіңіз керек екен ғой. Солай деп ойлайды бұл адам баласы. Бірақ бұның барлығы арман екенін біліп тұрсыз ғой. Бұның барлығы орындалмас іс екенін аңғарған шығарсыз, осынша өмір көрдіңіз. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның заманында бір әйел кісі шашын жұлып қабір басында жылап жатыр екен. Сонда пайғамбарымыз жанынан өтіп бара жатып, сабыр етіңіз, сабырға келіңіз десе, әлгі әйел кісі жаман көзбен бұрылып қарап, сенің басыңа түскен жоқ қой бұл іс, сен білмейсің деп қайта жылай берді дейді. Пайғамбарымыз үндемей кетіп қалды. Бірақ жанында қалған бір адам анау әйелге айтты дейді: «Ей бейшара Алланың пендесі, жаныңа келген пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаһу алейхи ва саллям еді ғой, сен не деген сабырсыз едің» дегенде, анау кісі жалма-жан көзінің жасын сүрте пайғамбардың соңынан жүгіріпті. Ол кісі үйіне кірер кірместе жанына жетіп: «Я Расулалла, кешіріңіз, кешіріңіз, мен сіз екенін аңғармаппын мына қайғыменен» дегенде, пайғамбарымыз сабырлық деген алғашқы соққыда болады деген екен. Бауырлар, алғашқы соққы кезінде сабырлық таныту керек болады. Ең бірінші осы кезден сізден білінеді. Көп адамдар бар, басына түскен қайғыны Алладан көргісі келеді, өзінің күнәсінен емес. Құранда айтады Алла Тағала, жер бетінде жасаған адамның күнәсінің себебінен бүкіл апаттар менен қайғы қасіреттер болып жатады дейді. Жердегі апаттар, ауыртпашылық, қиыншылықтар, бұның барлығы адамның жасаған күнәсінен болады, бауырлар. Адамнан үлкен залым жоқ жер бетінде. Адамнан үлкен күнәһар жоқ бұл жер бетінде, бауырлар. Адам деген атты көтеріп мақтанамыз ау. Бірақ білесіз ба, Абай атамыздың бір әсем сөзі осында келмей ме? Адам боқ, көтерген боқтың қабы, одан сасық боласың өлсең дағы деп. Бауырлар, адам бір тезек іспетті ғой.
Немесе сол тезекті көтеріп жүрген қап емес пе? Рас, өлсе мұның жанында тезек одан жақсы болады. Әл-Марва компаниясы. Бізбен бірге болыңыздар. Қажыларға жасалған қызмет біз үшін мәртебелі құрмет.